Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Президенттер екіжақты ынтымақтастықтың 2018 жылғы нәтижелерін қорытындылап, Қазақстан мен Ресей қарым-қатынасының оң қарқынмен дамып келе жатқандығын атап өтті. Сосын күн тәртібіндегі өңірлік және халықаралық өзекті мәселелерді, соның ішінде Ресей мен Украина арасындағы қарым-қатынастың қазіргі ахуалын талқылады. Соңында бір-бірін келе жатқан жаңа жылмен құттықтап, екі ел халқына бейбіт өмір мен бақ береке тіледі. Телефон арқылы сөйлесуге Ресей жағы бастамашы болды. Биылғы жарты жылдықтың қорытындысы бойынша өңдеу өнеркәсібіндегі еңбек өнімділігінің индексі 98,12% болды. Бұл туралы үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі мәлім етті. Жеңіс Қасымбектің айтуынша өңдеу өнеркәсібіндегі кері динамика саланың 40%-ын қамтитын металлургиядағы еңбек өнімділігінің төмендеуімен байланысты. Осыған орай министр үкімет басшысына өсімді қамтамасыз ету үшін өңірлерге тапсырма беруді сұрады. Көрсеткіштің төмендеуі жыл басынан бері негізгі металл түрлері бағаларының орташа 9%-ден 20%-ке дейін құлдырауынан болып отыр. Атап айтқанда мырыш 20%-ке, алюминий 8%-ке, мыс 13%-ке, қорғаныс 23%-ке, күміс 9%-ке төмендеді. Өткен жылы фармацевтикалық саладағы өнімділік 38,3% құраған болатын. Биыл өткен жылғы базаның жоғары болуына байланысты көрсеткіш 17,4%-ке қысқарды. Осы үкімет отырысында ұлттық экономика министрі қаңтардан бастап коммуналдық тарифтердің төмендейтіндігі мәлімдеді. Яғни жарық, жылу, газ, су, көмір арзандайды. Қолға алған бастамалар оңтайлы орындалса, ел бойынша 28 миллиард теңге үнемделуі тиіс. Пик қызметтеріне 2,2%-тен 20%-ке дейін, қоқыс шығару қызметтеріне 1%-тен 24,7%-ке дейін, лифт қызметтерге 3%-тен 50%-ке дейін. Сонымен қатар министрлік Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамымен бірлесіп қосымша талдау негізінде Атырау және Қызылорда облыстарының халқы үшін газға бөлшек сауда бағаларын төмендету бойынша уағдаластыққа қол жеткізілді. Ақмола облысының Атбасар ауданында жуырда ғана іске қосылған май зауыты өнім көлемін арттыра бастады. Енді біртіндеп сырт нарықтарды бағындырмақ. Зауыттағы қайнаған жұмыспен Дамир Берікұлы танысты. Өндіріс ошағы Ахан Құрманов ауылының тұсында орналасқан. Жұмысшыларда осы елді мекеннің тұрғындары. Мәселен, Анар Ибраева бұл жұмысқа тұру үшін арнайы оқу курсынан өткен. Қазір міне өндіріс процесінің жауапты жерінде еңбек етеді. Жалпы зауытта 10 шақты адам жұмыспен қамтылған. Мен біраз уақыт үйде жұмыссыз отырдым. Ауылымызда осындай зауыт ашылғанына қуаныштымыз. Жалақымыз да жақсы. Енді тек тұрақты болсын деп тілейміз. Зауыт жалпы тәулігіне 6 тонна күнбағыс майын өндіре алады. Әзірге бұл көрсеткіш жартылай ғана орындалуда. Есесіне өнімде аудан көлемінде ғана сатылып жатыр. Алайда сұраныс артып, тапсырыс көбейіп жатса, өндіріс ошағын жобалық қуаттылығына шығаруға қауқарымыз жетеді, дейді мамандар. Алдағы жылда экспортқа шығу деген өзіміздің ойымыз бар негізі. Басқа да елдердің Иран, Ирак шетелдермен ауызша келісіміз және тағы да бар. Сондықтан соның бәрін істеу үшін өзімізге көлемі жаңағы мощность көбейту керек, көп жұмыстар жасалу керек. Сол іске сәт болар деп ойлаймын. Зауыт қалдықсыз өндіріс принципіне негізделген. Мұнда қосымша сұйық сабын шығарылса, күнбағыс дәнінің қалдықтары құс жемі ретінде сатылады. Тіпті шемішкенің қабығы да зауыттың өзінде пешке жағатын отын ретінде пайдаланылады екен. Шикізатқа келер болсақ, зауыттағылар одан тапшылық болмайды дейді. Себебі дәл осындай шемішкені егетін серіктестіктің өзінің 4 мың гектар алқабы бар. Ал бұл осы зауытты қамтамасыз етуге толығымен жетеді. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24. Алматы облысы бойынша биыл ауыл шаруашылығы тауарларының 1700-ден астам жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Өңірдегі барлық аудандар мен Талдықорған, Қапшағай, Текелі қалаларында өткен осындай шаралар барысында 5 миллиард 564 миллион теңгенің өнімі саудаланды. Бұл бағаны тұрақтандыруға оң әсер етті, дейді мамандар. Мәселен, ауыл шаруашылығы тауарларының жәрмеңкесінде сатылған өнімнің бағасы базардағыдан 10-15%-ке төмен болды.
Соның нәтижесінде Алматы облысында әлеуметтік маңызы бар тауарлардың қымбаттау дерегі байқалған жоқ. Алайда ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер коммуналдық базар басшылығының өздерінен бір орын үшін 2000 теңгеден алатындығын айтады. Алдын ала жасалған келісімшарт бойынша ол 500 теңгеден аспауы тиіс еді. Базар жекіменшік. Мен ғана сөзім жоқ, басқа ешкімді тыңдамаймыз дейді. Бар, мұнда кет деді. Мұнда әкімшілік кеп бізге пәтер жасап отыр. Міне, ал мына өздерінің тауарларында кеп тұрғындар сатындар. Мына 2,5 нетіп отыр, көтеріп отыр бағаны. Нормально цена. Өзге сауда орындарына қарағанда мұндағы өнімдердің бағасы әлдеқайда арзан. Сондықтан сенбі күні ерте тұрып, осында бет аламыз. Ол біз үшін әдетке айналып кетті. Коммуналдық базарға мен көбіне ет пен балық, көкөніс алу үшін келемін. Еуропа елдері жаңа жылдық мерекеге дайындалып жатқанда Белград тұрғындары су тасқынан сақтанып, құм толы қапшықтар жинауға мәжбір. Сербияда күн күрт жылынып, қар еріп, көптеген елді мекен су басқан. Ел астанасы Белградқа тасқын су қауіп төніп тұр. Коммуналдық қызметтер өзендердің арналарын тазалап, енің кеңейтуге күш салып жатыр, бірақ сарапшылар қыс айларында Белградтың су астында қалуы үйреншікті жағдай деп отыр. Өйткені оған тұрғындардың өздері кінәлі көрінеді. Тұрғындар өзендерге қоқыс төгеді. Қыста елді мекендерді су басуының басты себебі осы. Өйткені өзен арналары қалдыққа толып, бітеліп қалады. Ал оларды тазылап жатқан ешкім жоқ. Тұрғындарға қоқысты кез келген жерге лақтырмауды үйрету керек. Жақында теледидардан қалдыққа толы Дрина өзенін көрсетті. Ондағы жағдай жағамды ұстатты. Ұлыбританияның еуроодақ құрамынан шығуына 3 ай қалды. Осы уақыт ішінде тараптар ортақ ымыраға келе ала ма? Өйткені бүгінге дейін жасалған келісім британиялық парламентке де оппозицияға да ұнамай отыр. Ал еуроодақ оны қайта қарауға үзілді-кесілді қарсы. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. 2018 жылды Brexit үшін нәтижелі болды деу қиын. Негізінде Тереза Мэйдің жоспарын еуроодақ құрамына кіретін 27 мемлекет мақұлдап, мәселе оң шешімін табуы тиіс еді. Бірақ келіспеушіліктер талқылау кезінде ақ туындап, британиялық парламенттегілердің басым көпшілігі ұсынылған жобаға жоқ деді. Ал Ұлыбритания премьер-министрі дегенінен қайтпай отыр. Тіпті сенімсіздік вотумына ұшырай жаздады. Дегенмен тығырыққа тірелгеніне қарамастан салы суға кеткен емес. Референдумнан кейін ұлы ұлттық өзгерістер уақытын бастан кешіп жатырмыз. Біз Ұлы Британия екенімізді ескере отырып, бұғанда төтеп беретінімізді білемін. Мэй және оның министрлері референдумды қайта өткізуге үзілді-кесілді қарсы. Өйткені бұл сайлаушылардың 50%-ына қатысты сатқындық дейді. Дәл осыншама адам референдум кезінде Brexit үшін дауыс берген еді. Парламентте де бір тұтас пікір жоқ. Фракциялар одақпен болашақта қарым-қатынас құрудың бірнеше нұсқасын ұсынып отыр. Араларында одақтан келісімсіз кетуді қалайтындар да бар. Еуроодақпен жаңа келіссөздер жүргізіп, кейін парламентке жаңа келісім ұсыну керек. Немесе үкімет өз міндетін орындай алмайтындығын мойындауы тиіс. Ол жағдайда жаңа үкімет таңдалуы, немесе уақытынан бұрын сайлануы қажет. Келісім бойынша қорытынды дауыс беру 2019 жылдың қаңтарына жоспарланған. Мәселенің 4 түрлі шешімі бар. Келісімнің қазіргі нұсқасының сақталуы, еуроодақтан еш келісімсіз кету, жаңа референдум және келісімді өзгертуге қатысты депутаттардың ұсынысын енгізу. Сарапшылар ортақ байламның болмауы әбден мүмкін екенін айтады. Бұл жағдайда елдегі саяси шиеленіске экономикалық дағдарыс қосылып, көлемі жағынан әлемде 5-ші орын алатын экономика құлдырауы ғажап емес. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, арнайы хабар 24 үшін. Нью-Йорктегі 5-ші авенюда орналасқан ең ежелгі әрі танымал дүкен жабылғалы жатыр. Lord & Taylor әмбебап сауда орны 1914 жылы ашылған. Содан бері Манхэттендегі қонақтар арнайы келетін жердің біріне айналды. Дүкеннің жабылатын туралы ақпарат қазан айында жарияланған. Содан бері ондағы тауарлар 60-80% жеңілдікпен сатылды. Осылайша халыққа 104 жыл бойы қызмет көрсеткен дүкен 2 күннен кейін жабылады. Ал сарапшылар болса оның бірнеше себебі бар дейді. Ценностная недвижимость в Нью-Йорке очень большая.
Нью-Йоркте жылжымайтын мүлік өте қымбат, сондықтан жалғалы құны да жоғары. Мәселен, Lord & Taylor коммуналдық шығынды қоспағанда, тек жалдау үшін айына миллиондаған доллар төлейді. Бірақ қазір тренд өзгеріп келеді. Дүкендер онлайн сауда жасауға бет тұра бастады. Мәселен, анам затты қолмен ұстап, көзбен көріп алғанды қалайды. Қазір интернет дүкендер үйіңізге он аяқ киім жібереді. Ұнағанын таңдап, қалғанын қайтарып бересіз. Бұл үшін ешқандай ақы сұрамайды. Ыңғайлы болғандықтан адамдар базар аралап шаршамай-ақ үйде отырып сауда жасайды. Киевте лимон, апельсин және мандариннен тұрғызылған цитрус патшалығы ашылды. Бұл жерде халық Алладиннің сарайы мен Робин Гудтың қамалын және Гарри Поттердің цитрустан салынған мектебін көре алады. Мұндай зәулім патшалықты салуға 120 тонна жеміс жұмсалған. Ғажап көрмені күнделікті 2000-ға жуық адам тамашалайтын көрінеді. Киевтен Аида Қыдырбай сөз алады. Қыс мезгілі мен жаңа жылды мандаринсіз елестету қиын. Сол себепті болар Киевтің ең көрікті әрі көне орталығында жемістерден цитрус патшалығы соғылған. Дисней қамалы дейсіз бе, Рапунцель, Дракула мекені бар жалпы саны. 8 ертегі нысаны бой көтеріпті. Әр экспонаттың биіктігі 5 метрге дейін жетеді. Жеміс жидектен бөлек құрылысқа шыршалар да қолданылған. Ұйымдастырушылар бұл идея негізі француздарға тиесілі екенін айтады. Хотели сделать что-то новое, этакое, потому Қала тұрғындары мен қонақтарын таңғалдыру оңай емес. Сондықтан осындай патшалық құруды жоспарладық. Оның үстіне жаңа жыл біз үшін мандарин, цитрус өсімдіктермен байланысты. Апельсин сарайының көрмесі де Украинада ең алғаш ұйымдастырылған цитрус фестивалінің аясында өтіп жатыр. Цитрустан соғылған алып қамалдардан бөлек, сіз Сантаның резиденциясына кіріп шыға аласыз. Үрлемелі сырғанақ, итке жегілген шаналар да келушінің көңілінен шыққан. Билеттің құны 4 доллар. Мне понравился вот замок Дракулы. Дракуланың мекені ұнады. Көрменің идеясы тамаша. Ауарайы жаңбырлы болып тұр. Әйтпесе бәрі өте әдемі. Мұндай шараны Америкадан көре алмайсың. Сондықтан осы елге келіп, көрмеге қатысқанымыз үшін қуаныштымыз. Цитрус патшалығының құрылысына 150 мың доллар жұмсалған. Қаражат қала бюджетінен емес, демеушілердің көмегі. Фестиваль аяқталғаннан кейін жеміс жидектер терлік шырын жасау үшін қайта өңдеуге жіберіледі. Сөйтіп қайырымдылық шарасы аясында пайда болған тәтті шырын ары қарай балалар үйіне жеткізілетін болады. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Жаңа жыл қарсаңында Алматы облысы Талғар қаласында жаңа спорт кешен және Алмалы балалар мен жас өспірімдер спорт мектебі ашылды. Салтанатты шараға облыс әкімі Амандық Баталов, олимпиада чемпиондары Жақсылық Шкемпірұлы және Ермахан Абраимовтар арнайы барып қатысты. Талғар ауданы спорттағы талапты да талантты жастармен мақтанады. Енді осы спорт кешенінде балалар спорттың ондаған түрімен емін-еркін алаңсыз шұғылданатын болады. Менің қатысып атқаныма бірінші кластан бастап қатыстым. Қазір үшінші класпын. Мен көптеген приемдарды үйреніп жатырмын. Ауданымызда осындай керемет спорт школы ашылып жатыр жаңадан. Біз осы жерде өзіміздің тренировкамызды жасаймыз. Болашақта чемпион болам деп ойлаймын өзім. Дене шынықтыру әрі сауықтыру кешенінде мәжіліс, жаттығу, бокс, күрес, ойын залдары бар. Волейбол, футбол, баскетбол алаңдарында тартысты ойындарды тамашалау үшін көрермендерге арналған 400 орындық трибуна салынады. 56 жаңа жұмыс орны ашылады. Ата-аналар алып келіп жатыр. Сосын жан жақтан біз жалпы оқу бөлімдерімен біріне келісімге келіп, сосын біздің бапкерлер мектептерде барып агитация жасап, балаларды спортқа қамтамасыз еткізу үшін сондай іс-шаралар өткізіп, балаларды сол жақтан да жинап жүрміз. Жалпы бұл спорт мектебіндегі үйірмелерге 5-18 жас аралығындағы балалар мен жасөспірімдер қабылданып, спортпен тегін шұғылданады. Спорт кешенінің келешекте 1100 бала қабылдауға мүмкіндігі жетеді. Алмас Садуақас, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы облысы. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.